Алматыда көп балалы аналар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар тұратын мейірім мекенінде бүгін үлкен қуаныш. Тұрғындар мамыражай, мамыр айында ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін атап өтуді дәстүрге айналдырған. 2 жыл бұрын қиын жағдайға тап болған отбасылар қазір еңсе тіктеп тәрбиелеп отырған ұл-қыздары спортта және білімде үлкен жетістіктерге жете бастады. Тарыққандарға тығырықтан шығатын жол көрсетіп, қамыққандардың қасынан табылатын қайырымды жандар бүгін сол жас өрендерді марапаттап сыйлықтар үлестірді. Мейірім мекенінің тұрғындары бір-бірінің тонның ішкі бауындай болып кеткен. Жыл басынан бері әртүрлі мерекені ұйымдастырудағы мақсатымыз сол өсіп келе жатқан жас балалардың ауыз біршілігін арттырып, отбасылардың татулығын сақтау дейді әлеуметтік жобаны жүзеге асырушылар. Көктем келіп жатыр, біздің де мейірім мекеніне жаңа тұрғындар келіп жатыр, өзгерістер көп, жетістіктер бар. Балалардың біразы өзінің мектеп жағында, білім алу жағында жақсы нәтижелерге жеткізіп жатыр, қол жеткізіп жатыр. Сондықтан спортсмендеріміз жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Енді мақтанып айтатын нәрсе көп, біздің балалардың тұрғындардың жетістіктері. Сондықтан соны бір жағынан көктем Наурызымызды атап өту, бір жағынан жаңа тұрғындарды қабылдау.